Маңғыстау облысында ірі қара бордақылайтын үш кешен салынады. 500 басқа есептелген бір нысан Жаңаөзенде, қалған екеуі Мұнайлы ауданында бой көтереді. Аманат партиясы 5 жылда осы өңірде 15 инвестициялық жобаның жүзеге асуына ықпал етпек. Соның ішінде мал еті мен үнсіт өндіру құс фабрикасы секілді ірі жобалар бар. Депутат Самат Мұсабаев жаңаөзендік кәсіпкерлермен кездесіп, шағын және орта бизнес субъектілерін қолдау шараларын түсіндірді. Тақауда жұмысын бастаған ет комбинатының ұжымымен кездесті. Шағын кәсіпорын айына 460 тонна ет өнімін өндіреді. Мұнда 130-дан аса адам еңбек етеді. Алдағы уақытта кәсіпорын қуатын арттырып, 200-дей жұмыс орнын ашуды жоспарлап отыр. Жаңаөзен қаласында осы орта және шағын бизнесті осы дамытып жатқан азаматтармен, азаматшалармен, осы кәсіпкерлермен кездесу болды. Арматура дайындайтын үш компанияны аралап шықтым, көрдім, олардың проблемаларымен, мәселелерімен таныстым. Бір үлкен-үлкен жетістіктерге де жетіп жатыр екен, бірақ үлкен-үлкен мәселелер де бар екен. Бұрында да білеміз оны, парламенттік төрінде біз бірнеше рет жиналыс жасағанбыз, ол мәселелермен соны шешіп беруге біз енді тырысамыз.